Выбор майонез. Рецептеры сансыз. Три желания майонеза. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде сиқырлы ас үй бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Мариям Думан. Теледидар алдына жайғасқан көрермендерімізге біздің сиқырлы ас үйімізде дайындалатын сиқырға толы тағамды ұсынамыз. Ондай асты әзірлейтін біздің бүгінгі қонағымыз тележүргізуші әрі продюсер Ұлпан Құрайысова. Келіңіз, Ұлпан, төрлетіңіз. Сәлеметсіз бе? Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Ас үйге кірген кезде тек қана керемет көңіл күймен кіру керек, сондықтан. Тамаша. Сіздің көңіл күйіңіз тамаша болса, мен де көңіл күйім көтеріңкі. Ең бастысы сол. Ендеше, біз жұмысқа дайынбыз. Сіз жұмысқа дайын болсаңыз, біздің көрермендерімізді қандай тағам жасап қуантпақсыз? Жалпы біріншіден біз бүгін сүзбе қосылған бәліш дайындаймыз. Сүзбе бәлішін және аш шаяндар қосылған кантиглеони деп аталатын тағам даярлап көреміз. Мінекей. Енді неден бастаймыз? Оған қандай тағам түрлері қажет? Бірінші бәлішке тоқталып өтетін болсақ, бәлішке бізге ұн керек, сүзбе керек. Сүзбе? Сүзбе жарты килограммдай, 600 грамм. Былай қарайтын болсақ, бірақ біз сәл көбірек алдық, өткені мен жалпы сүзбені өте жақсы көремін. Қант керек, жұмыртқа керек. Жұмыртқаны шығарайық біздер, иә? Жұмыртқаны шығарайық. 6 жұмыртқа керек болады бізге. 6 жұмыртқа. Мінекей 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 жұмыртқамыз бар. Мына ыдысқа сала салайық. Сол істейік. Сары май керек. Сары май. Сары май. Сармаймыз мінекей. Құрметті көрермендер, отандық өндірушілерді қолдау мақсатында міндетті түрде отандық өнімді қолданамыз. Сонда міндетті түрде тағамыңыз дәнді болады. Біздің пайдаланатын тек қана отанды өнім. Сондықтан бізде сіздерге айтарымыз сол, біздің өнімдерге не жетсін десеңіздерші. Дұрыс айтасыз. Кілеге ерек болады бізге. Одан соң барып, түрлі дәмдеуіштер, яғни бұл тұрғыда біздің пайдаланатымыз крахмал, қопсытқыш және ванилин тағым. Мінекі осы ингредиенттерден біз бүгін сүзбе бәлішін дайындаймыз. Тамаша. Онда мен сіздерге ескертемін. Біздің серіктесіміз «Три желания», «Шедевр» және «Золотые горы» брендтермен «Евразиан Фудс Корпорейшн» компаниясы. Осы өнімдермен әр тағамыңыз дәмді шығатына күмәніміз жоқ. Ал енді жұмысқа кірісейік. Жұмысқа кірісейік. Ең басында біз қамыр іліп аламыз. Қамырға бізге екеуін бірдей көтеріп әкелейін. Бірден ыдысты тауып алдыңыз. Әрине. Алдымен біз майымызды қантпен қосып езіп аламыз. Сізге көмек қажетпен не істейін мен? Сіз айтайын ба, не істей беріңіз сіз? Қасық керек сізге. Маған қасық керек. Мінекей сізге қасық, ал мен сізге көмектесейін. Мен сізге қазір қамырдың немесін көрсетіп, соны араластыра берсеңіз. Өйткені мен сол сәтте сол қамырдың үстіне қосылатын сүзбе несіндай дай бастаймын. Ең басты біздің ингредиентімізді. Сонымен шамамен көздеп алатын болсақ, мен тәттіні өте қатты жақсы көрмейін, сондықтан 3 ас қасықтай қант қосамын. Керемет. Егер де тәттіні жақсы көрсеңіздер, ендеше 5-6 ас қасық қант қосса да болады. Болады. Ал май қанша саламыз? Май енді бір 150-200 грамм мөлшерлеп. Оның бәрі қамырға байланысты. Мінеке мына май мен қантты сіз жақсырап кіріп араластыра беріңіз. Мінекеңіз. Біз сүзбемізді аламыз. Сүзбе бізге жаңаған айтып өттім. 600 грамда сүзбе қажет болады. Егер сүзбелеріңіз ірі болатын болса, ендеше бұл сүзбені ең алдымен елеуіштен өткізіп алған жөн болады. Диеталық тағамдардың бірі сүзбе. Мен тек қана 9%-дық сүзбені пайдаланам. Сонда сіз диета ұстанасыз, иә? Жалпы өмірде тамақ жеген кезде әр нәрсенің мөлшерін біліп, және енді қай тағамның пайдалы, зиянды екенін бәріміз білеміз ғой. Бәріміз білеміз бе? Бәріміз білетін секілдіміз. Әсіресе әйел азаматы. Сондықтан енді... Негізі өзіңіздің диетологыңыз бар ма? Әлде... Жоқ. Диетолог жоқ. Тамақтанған кезде тамақтың да жөні бар ғой. Яғни біздің мамандардың айтуынша біздің асқазанымыз, мінекі біздің алақандайымызға ғана. Яғни 150-200 грамм. Әр отырған сайын 150-200 грамм тамақ ішсеңіз, соның өзі жеткілікті. Сондықтан бұл тұрғыда менің ойымша диетолог маман маған ешқандай жаңалық ашпас деген ойдамын. Бірақ енді
олардың да пайдасы бар өткені, ол кісілер бізге ненің пайдалы, ненің зиян екен айтып отырады, нені қандай мөлшерде, нені немен бірге қосып пайдалану керектігін бәрін сол кісілердің арқасында білеміз ғой. Дұрыс па? Дұрыс. Дайын болды ма? Жоқ, әлі дайын болған жоқ. Әлі дайын болған жоқ. Тағамызды әзірлей отырып, мен сізге сұрақ қояйын. Ұлпан, сіз негізі тағам мамандық таңдаған кезде өзіңіз ұнатып таңдадыңыз ба, әлде ата-анаңыздың ықпалымен ба? Бұл тұрғыда менің айтарым, әрине мен өз мамандығымды ұнатып таңдадым, және ең бастысы, менің осы таңдауымды қолдап, өсіп, оқуға түсіп дегендей өз жолынан таймауға көмектескен мамам. Анаңыз, иә? Сондықтан анама мыңда бір алғысымды білдірем әрдайым. Негізі жүргізуші болу не жасыңыздан арман болу еді? Мен жалпы жүргізуші болам деп армандаған жоқпын мүлдем. Кім болам деп армандадыңыз? Мысалы, Леонид Парфеновтың бағдарламаларында өстік. Мінекі, Леонид Парфенов секілді мықты білгір бір журналист болсам ба деп армандаған болатынмын. Бірақ өмірдің өзі ақырындап телевидениеге, одан соң барып радиоға жетеліп апарып, жүргізушілікті де мінекі меңгеріп, жүргізуші болып қалдық. Негіз осы жалпы айтып жатады ғой, жар таңдағанда, мамандық таңдағанда қателеспеу керек деп. Сіздің жұмыс дегеніңізге қарағанда, сіз қателеспеген боларсыз, иә? Мен мүлдем қателескен жоқ деген ойдамын. Және осы салада жүргеніме мінекі 20 жыл уақыт болды. Осы 20 жылдың ішінде бірталай нәрсені тындырдық деген ойдамын өзім. Керемет. Мен негізі болдым. Ал енді, Мариям, 3 жұмыртқа қосамыз. Осыған. Шымыртқан. Негізі сіз радиода да жұмыс істедіңіз, теледидарда да жұмыс істедіңіз, жаныңызға қайсы жақынырақ? Кадрда болу ма, әлде кадрдан тыс болу ма? Әрдайым айтам, телевизияның өзінің қасиеті бар, радионың өзінің қасиеті бар. Сондықтан бұл тұрғыда екеуін бөліп, мына сала маған қатты ұнайды деп айта алмаймын. Ал енді қазір мен мына біздің сүзбемізге езілген крахмал қосамын. Қанша крахмал қосасыз? Бір 50 грамдай. 50 грамдай. Неке мұнша крахмал қосамын. Енді біз қалай езіп жатыр ма жақсылап тұрып? Осылай. Дұрыс па? Қазір. Мен езейін. Мінеке, осы құралды іздеп тұрадым менде. Жақсылап тұрып езіп аламыз. Ваниль ұнтағын қосамыз. Ваниль ұнтағы. Бір қасық, иә? Бір кішкентай қасық. Екі қасық. Екі қасық. Дұрыс па бәрі? Бәрі дұрыс. Бәрі дұрыс жүріп жатыр ма? Ойдағыдай. Бәрі ойдағыдай жүріп жатыр. Ал енді мен сүзбеге мінекі крахмалды қостым, крахмалын тағын. Енді сүзбеге біз тағы да 3 жұмыртқа қосамыз. Сүзбеге 3 жұмыртқа. Қамырға 3 жұмыртқа. Біз болдық, иә? Мен болдым. Болдыңыз ба? Ары қарай не істейм? Ендеше ұн қосамыз, ұн қосып. Сүзбеге ұн қосамыз. Сүзбеге ұн қосып, оны біз жақсылап тұрып қамыр етіп билейміз. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламада дайындалған тағамдар жөнінде білгіңіз келсе, сиқырлы ас үй және магия кухни хэштегінен табаласыздар. Сондай хабар.кз, вкуснота.кз тен көре аласыздар. Ал енді, Мариям, біз ісімізді әрі қарай жалғастырайық. Маған үлкен қасық керек тағы да бір. Үлкен қасық. Мінекей. Көрмей тұрмыз оны. Ұнымызды аламыз. Қанша ұн қажет осыған? Жарты килограмдай. 400 грамм, 500 грамм. Енді оның бәрі, бұлай енді мөлшерлетіп айтқан кезде, қамырдың консистенциясына қараймыз ғой. Сондықтан нақты ойбай... Тек қана 500 грамм алыңыздар, қатып қалған не жоқ қағида бұл тұрғыда. Сондықтан және қопсытқыш қосамыз. Қопсытқыштың орнынан кәдімгі ас содасында пайдалануға болады. Осындай бәлішті негізі жиі дайындап тұрасыз ба? Иә, қолдан келген жиі. Қаншалықты жиі? Қаншалық қол теген сайын. Енді бұл қамырды біз әрі қарай қолмен илеп жібереміз. Сонымен біз кілеге аламыз. Шамамен бір 200-250 грамдай кілегей. Бұның бәрі көз мөлшерлетіп айтып өтейін тағы да. Кілегейімізге біз қант қосамыз.
150 грамдай. 150 грамдай қант. Енді осыны сіз жақсылап тұрып арластырамыз. Арластырамыз. Қамырымыз дей бастаймыз. Қамыр бізде жұмсақ болу керек. Сондықтан егер де тым сұйық болып жатса, қамыр мөлшерлетіп, оны қоса беруге болады сәл. Негізі осы балаларыңызға, сізде қызыңыз бар, иә, білуімше. Осы қызыңызға, қызыңызды еркелетіп, қандай тағам жасап қуантасыз? Жалпы менің қызым тамақты көп жемейді. Көп жемейді. Біріншіден, одан соң барып таңдап тамақтанады. Тағы не істеу керек? Мен болған сияқты. Тағы да араластырып. Тағы да араластырып. Иә. Жақсы отырып. Біздің білуімізше, сіз шет мемлекеттерде көп боласыз. Қай елдің тағамын жақсы көресіз? Әр елдің тағамы өзінше ерекше. Сондықтан бұл жерде, мысалы, Европада жүріп, Италияға барған кезде... Жасай беріңіз. Италиядағы паста мен пиццаны жемеу өзіндік бір күна секілді. Францияға барған кезде олардың да өздерінің дәстүрлі тағамдары бар, онсыз да болмайды. Әр елдің тағамы өзінше ерекше, сондықтан бұл тұрғыда мұна елдің тағамы маған қатын айтсеп айта алмайым. Ал бұлай ұнататыным... Қазақстанда жүріп, Корей және Қытай тағамдары көбінесе. Корей және Қытай тағамдары? Мен қазір қолын шайып алайын. Сіз қазір ірімшікпен осы кілегейді қосып араластырасыз. Түсінікті. Біз мінеке арнайы пішін болмағандықтан қадымғы фольга қағазын алып, фольгадан біздің бәрішімізге арналған пішінді жасауға әбден болады. Сонымен пергамент қағазын алып. Мен болған сияқтымын, дұрыс па? Дұрыс. Тағы да араластырып жеміз. Тағы да араластырып. Қамырымызды жақсылап тұрып, мінеке пішінің ішінде жайып аламыз. Дайын болды ба? Екінші рет. Дайын болды. Ал енді не істейміз дайын болса? Ал енді мінеке біз қамырымызды... Пішінге салып, мінеке бұлай көтеріп алды, көрсетіп жерейік мінеке. Ең бастысы қамырды неткен кезде, жайған кезде пішінге салып, сәл көтеріп алу. Сүзбеміз төгіліп қалмас үшін, е? Сүзбе төгілмес үшін, және әдемі пішінді болу үшін. Сөйтіп біз мінеке көтердік, жақсылап тұрып. Ал енді ішіне біз... Қадымғы өріп бар ғой, консервіленген өріпті алуға болады. Немесе жаз мезгілінде құлпынай қосса болады. Мінеке осы өріптерімізді алып, қамырға саламыз. Әдемілеп тұрып саламыз. Әдемілеп. Әдемілеп емес, кесілген кезде. Бәрі көрінбейді ғой, желінген кезде білінбей қалама. Өзінен өз әдемі болады қалады. Қазір мақтап-мақтап тұрып, бір нәрсе қолымнан келмей қалса. Қолымыздан келеді, мен сенем. Көрініп тұр да. Мінеке, өрігімізді біз қамырдың үстіне салдық. Қандай керемет. Енді... Сүзбемізді құямыз. Сүзбемізді құямыз. Сынылы деп. Сау сүзбені. Бәлішімізді біз қазір 45-50 минутқа пешке салып, дайын болғанша... Сіреміз. 45-50 минутқа 180 градус. Енді оның бәрін қадағалап тұру керек қой. 40 минутта дайын болып қалуы мүмкін әрғашан әрғалай. Ал енді пешіңізді ашып жүрсіз. Әрейдің пешіне қарай дейсіз. Ал мен сізге көмектесі жіберейін. Мінеке, абайлаңыз. Ал мінеке бәлішіміз кетті. Ал енді біздер екінші тағамызға көшеміз. Алдымен сары маймен қантты қосып, жақсылап езіп араластырамыз. Оның үстіне 3 жұмыртқа, ваниль ұнтағы, он және қопсытқыш қосамыз да қамырымызды илеп дайындаймыз. Одан бөлек сүзбеге крахмал, 3 жұмыртқа, кілегей және қантты қосып, жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін дайын болған қамырды пішінге салып жаямыз да, оның үстіне өрікті тізіп саламыз. Оның үстінен дайын болған сүзбеден жасалған қоспамызды құямыз. Енді мұны 45-50 минут 180 градустағы пеште пісіреміз.
таңғасың бұл сенің күніңнің бастамасы. Ол сені қаншалықты қанықтырады. Істерге бай болама, барлық жоспарланған істерің ойдағыдай орындалама. Немесе сенің басың күнделікті тірлікпен айналып кете ме? Таңғы ас кезінде мұның барлығы маңызды емес. Золотые горы майя. Дәмі мен пайдасы міне осы маңызды. Қадырлы көрермендер, эфирде сиқырлы ас үй аспаздық бағдарламасы әрі қарай жалғасуда. Бізбен бірге ас әзірлеп, арнамыздан алыстамаңыздар. Ал енді келесі ас түрін әзірлейміз. Ол қандай? Сонымен біздің келесі дайындайтынымыз ашаян қосылған кантиглиони. Ең алдымен қайнап тұрған суға біз кантиглиони. Оның құрамына не кіреді, соны айтып өтейік. Біріншіден кантиглиони макарондары, макарон өнімдері мінеке, балдыр көк, кинза, чили бұрышы, ашаян, кілегей, және тұз бұрыш, және пармезан ірімшігі. Болды. Болды. Кірсейік онда? Кірсейік. Ең алдымен қайнап тұрған суға кантиглионимызды пісіріп аламыз. Альденте дәрежесіне дейін. Яғни бір 8-10 минут шамасында. 8-10 минут қайнау керек пе? Иә. Мінекей. Енді пісе берсін. Сіз қазір енді балдыр көкті турай беріңіз. Майдалап. Қаншасын турайын? Бізге несі керек емес, таяқшалары үште қана шөбі бар керек болатын. Мінеке, бай. Ал мен болсам, кинзаны турай бастаймын. Жалпы, бұл тағамды дайындаған кезде көк пиязды пайдалануға болады, қызыл пияз пайдалануға болады. Бірақ мен көк пиязды онша ұнатпайтындықтан оны кинзаға өзім ауыстырған болатын. Өйткені кинза былай қарайтын болсақ, ашаянмен жақсы қарым қатынаста дәмін беріп, әр тағамның дәмін келтіріп, дәмін беріп. Негізі ол қай елдің тағамы? Жалпы бұл Италия тағамы. Қайдан үйрендіңіз? Кім үйретті? Енді бүгін мен сіздердің асүйлеріңізге келіп, бауырсақ, палау дайындай бастасам, ешкімді таң қалдырмас едім. Таң қалдыруға келдіңіз бе бізді? Сондықтан ойланып, толғанып, мінекей осыны дайындасам дұрыс болар деп шешкен болатынмын өзімде. Мінекей мен турап болдым. Тағы да қосып жеру керек. Тағы да аздау. Мінекей көк шөбімізді тураймыз. Жалпы мен көк шөп тұнатам. Шөптің не ғұрлым көп болса, со ғұрлым пайдасы көп. Сондықтан еш қорқудың қажеті жоқ. Шөп пайдаланған кезде көп қосып жіберем ау, немесе дәмін құртып алам ау деп. Ұлпан, телевизия саласында жүргеніңізге бір шама уақыт болды. Сіздің ойыңызды білгім келеді. Қазіргі жас тележүргізушілерге көңіліңіз толама. Бізде жас болдық. Бізге де көңіл толмаған адамдар болған шығар, немесе көңіл толған. Сондықтан бәрімізде қателіктерді жібердік кезінде. Сондықтан бұл тұрғыда мына жүргізуші мынаны дұрыс істемейді, немесе мынан керісінше көмектесу керек. Көмектесу керек. Қолдап, ренжітпеу керек, көмектесу керек. Сонда ғана алға жылжиды. Сынның өзін айтқан кезде, әр сынды айтқан кезде оны таңдап айту керек. Яғни көтеретін сын бар, көтермейтін сын бар. Сондықтан мен болған сияқты ойланған жөн. Дұрыс. Енді ана көк шөпті мына тәрелкеге салып. Сонда қолдайым дейсіз ғой жас тележүргізушілерді. Әр тележүргізушілерді қолдаймын. Өйткені бұл өте күрделі жұмыс телевидение дегеніміз. Жүргізу дегеніміз. Ол оңай емес дейсіз. Оңай емес, иә. Әркімнің қолынан келе бермейді. Сондықтан біз уникум десек те бізге жету қайда дейсіз бізге жету қайда. Мінекей мен айтай дегенім, осы ашаяндарды сіз енді ортасынан бөліп турасаңыз. Ашаянды жіберіңіз. Мінекей былай екіге бөлеміз. Екіге бөлсеңіз болғаны. Жарайды. Май берейін бе? Май, одан соң барынан қосып жіберсеңіз қоса алмай тұрмын. Сол жеткілікті, я. Енді маған сармай керек. Ой, сармай деп мұлай сұйық май керек. Отандық өндірушілеріміздің шедевр майы. Шедевр майы менің ас үйімде, ас үйімнің төрінен орналған майлардың бірі. Ұнатамын. Тамаша май керемет.
Әр тағам дәмді болады дейсі ғой, болмаймен. Дәмді болады. Одан соң барып, бауырсақтар қандай керемет болады шедеврге пісірілген. Бәрін бірақ салу керек пе, әлде? Бәрін бірақ салғанды, иә? Жалпы, ашшаянды қуырған кезде, оны ұзақ қуырудың қажеті жоқ ешқандай. Неше минут қуыру керек? Ашшаяндары 5 минуттай қуырам, 5 минут көкшіппен қосқан кезде. Ашшаяндар жалпы тез дайын болатын тағамдардың өнімдердің бірі, сондықтан отта көп ұстауға болмайды. Егер де отта көп ұстап жіберсең, деше ол резинке секілді тым қатты болып, жұмсақтығынан айырылады. Яғанда сіз көмектесіп жүйері керек етсіз. Тақтайыңыз бен бөлсесіз ба? Бөлсе. Мінекей. Енді... Ал енді мінекей балдыр көгіміз бен... Бірге қуырамыз, е? Бірге. Балдыр көк, кинза. Және чили бұрышын қосып. Тағы да бір 2 минуттай... Аны араластыру керек сияқты, е? Қуырып аламыз. Араластырамыз. Исынай. Исынай, түсінай. Мұна қыз кезінде осында жасыл түстер, қызыл түстер жетіспейтін секілді, сондықтан... Көңіл көтеретін сияқты, е? Да. Тағы да май қосып жіберсек болады. Өйткені ашшаян майды жақсы көреді. Неке? Енді тұз қосамыз. Тұзымыз кетті. Және бұрыш қосамыз. Қара бұрыш, қызыл бұрыш, жалпы бұл тұрғыда, бұл тағамды дайындаған кезден карри ұнтағына дейін қосуға болады, яғни түсін сарғыштау қылу үшін. Мінекей қызарып келе жатыр біздің ашшаяндарымыз. Енді кілегей қосып. Неше грамм кілегей? Көз мөлшеріне байланысты бәрі, мінекей. Яғни бір 150 граммдай десек болатын шығар. Отын азайты жеріңіз шымаған? Отын азайтсақ. Енді осылай мінекей біздің ашшаянымыз сәл бұқтырылып тұра-тұрады. Бұқтырылып болды. Неше минут бұқтырылып тұру керек? 2-3 минут болды, сол жеткілікті. Бетін жаппаймыз? Бетін жаппаймыз. Жабудың қажеті жоқ. Мен Нельсон Пенни. Шедеврдің қалай жасалатындығын айтып берем. Ең жақсы жаңалынған майды 3 рет сүзгілейміз. Бұл рафинация этапында барлық артық заттар кетеді, ал бізге тек қана май қалады. Ішінде шөгіндінің пайда болмауы үшін оны қатырамыз. Және соңында бөтен дәм мен иісті жоямыз. Сонымен біз шедеврді сіздің тағамдарыңыздың табиғи дамын айқындайтын жоғары сапалы майды әзірледік. Май болса тек қана шедевр. Ал енді құрметті көрермендер, ас шаян мен макарон дайым болды. Енді не істеу керек? Енді сіз пармезан ірімшігін өткізе беріңіз күштен. Ал мен болсам, кантиглиони макарондары. Қайсына өткізейін? Ірілеуінен бәлде? Мұна күшілігінен өткіземіз дұрыс болады. Маған май керек. Шедевр майымыз керек біздің. Біздің майымыз керек. Қайда біздің сиқырлы майымыз? Отандық өніміміз. Мінекей. Енді зәйтін майында пайдалануға болады, бірақ біздің керемет шедевр майы тұрған кезде зәйтін майының да қажеті жоқ секілді деген ойдамын мен өзім жеке пікірім. Енді біз кантиглиониімізді неке? Бірінші салып аламыз. Табаға салып аламыз. Негізі бәрін өткізу керек пе пармезанды? Да, сол жеткілікті. Сол жеткілікті. Ендеше сіз екінші қасық алып, маған көмектесе аласыз. Көмектесе алам. Иә. Мінекей осылайша біз, мінекей қасық бар екен мына жерде. Бостан босқа ыдыстың бәрін білдіре бермейік қояйық. Сонымен мінекей мына ингредиенттерімізді алып, әр ненің ішіне кішігірім-кішігірімен саламыз. Әдемілеп саламыз. Қонақ келген кезде тез арада не пісіру керек деген кезде осы кантиглионды дайындауға болады. Одан соң барып, дәмі де ерекше айттырым ғой. Ерекше көрінеді де. Ерекше көрінеді де. Одан соң барып, жеуге де ыңғайлы. Негізі, жас қыздар келін болып түскен кезде, асхананың қыр-сырының бәрін біліп барған дұрыс па, қалай ойлайсыз? Негізі, әлде... Біліп барсаңда енең үйретеді ғой, сіз кішігірім болса да, тәлім-тәрбиесін береді, онсыз болмайды. Білем деп
Білем деп айтпау керек. Я қандап тұрмын, әрине. Үйленуге дайымын деу керек, е? Өйткені әр үйдің өзінің ас үйінің құпиясы, сыры бар. Болды, дайым болды, е? Бәрін салып болған сияқтымыз, е? Салып болған секілдіміз. Қалғансына қалып, сәл. Енді пармезан ірімшігін үстінен сеуіп, сәл. Төрт-бес минутқа пешке жібереміз. Мінекі. Керемет. Бір, екі, үш болды. Ал енді құрметті көрермендер, бірер минуттан кейін екі тағамымыздың дәмін тататын боламыз. Макаронды суға 8-10 минут қайнатып, пісіріп аламыз. Ашшаянды тазалап, ортасынан екіге бөліп тураймыз. Оған балдыр көк пен кинзаны қосып, бәрін 5 минуттай қуырамыз. Үстінен кілегей құйып, сәл бұқтырып қоямыз. Судан алынған макарондарды май жағылған табаға тізіп салып, әр қайсының ішіне қуырылған ашшаянды саламызда бетіне үккіштен өткізілген ірімшікті себеміз. Содан кейін 10 минутқа пешке салып пісіреміз. Ал құрметті көрермендер, тағамымыз дайын болды. Енді дәмін татып көруге болатын шығар, иә? Болады әрине. Ал, мен сізге көмектесейін ғой. Но сізге. Рахмет. Және но маған. Асыңыз дәмді болсын. Бірге болсын. Жалпы бұны шаншып емес, қолмен жеуге де болады. Дұрыс, иә, солай жейік. Біз қазақтар қолмен жеген жақсы көреміз. Қандай керемет. Құрметті көрермендер, сізбен айтып жеткізу мүмкін емес. Бұл тағамдардың дәмін білгілеріңіз келсе, міндетті түрде үйде дайындап көріңіз. Бұл жерде калориясы өте аз, пайдалы, ешқандай зияны жоқ тағамдардың бірі. Ал енді сүзбелі бәлішті. Сонда да дәмін татып көрейік. Сонда да дәмін татып көріңіздер. Енді өзі дайын, толығымен дайын. Енді мен дәмін күнделікті татып жүргендіктен, сіз татып көріңіз. Рахмет. Дәмі сонда нәзік. Керемет. Және бұл бәліштіңде айттым ғой, калориясын азайтам десеңіз, қантын сәл кемдеу қоссаңыз болғаны. Сондықтан тәттісі тәтті, түрлі жеміс жидекпен әрлеуге болады, безендіруге болады. Оның бәрі уақытқа байланысты, және әр ас үйде отырған келіншектің қиялына байланысты. Сондықтан бәрі тек қана сіздердің қолдарыңызда. Астарыңыз дәмді болсын. Бізге қонаққа келгеніңізге рахмет. Жолыңыз әрқашан ашық болсын деймін. Жұмысыңызға тек сәттілік тілеймін, және дайындаған тағамдарыңыз тек қана дәмді болсын деймін. Рахмет үлкен. Және осы дайындалған тағамдарды енді біздің көрермендеріміз де сіздердің тұрақты көрермендеріңіз дайындап, өздерінің ас мәзірлерін ұлғайта түссін. Рахмет. Біздің келген қонақтарымызға серіктестеріміз дайындаған «Три желания», «Шедевр» және «Златые горы» брендтерімен «Евразиан Фудс Корпорейшн» компаниясының сыйлықтарын ұсынатын дәстіріміз бар. Сондықтан... Яғни мен құрғол кетпейм ба? Әрине, әрине. Мынаның бәрі сізге. Рахмет үлкен. Мархаба. Рахмет үлкен. Құрметті көрермендер, Хабар арнасының сыйқырлы ас үй бағдарламасын тамашалап, әргез бізбен бірге болыңыздар. Дастархандарыңыз мол, астарыңыз дәмді болсын. Сау болыңыздар. Желание кетчуба. Қызанақтар, қызанақтар, және тек қана қызанақтар.